Музейге саяхат барысында атыраулықтар музей залдарында түрлі шеберлік сағатына қатысып, тарихи тұлғалар кейпіндегі сахнагерлермен жанданған картина жанында жүздесе алды. Сонымен қатар көрермендерге өнер әлемі тақырыбында кино көрсетілімі ұсынылды. Одан бөлек қолөнершілердің сазбалшықтан құмыра жасау, батик жанры, зергерлік өнер, ұлттық нақыштағы киімдер тігу, ағаш бұйымдарының шеберлік сағатының куәсі болды. Көптеген шеберлік сағаттары болады. Ол шеберлік сағаттарын жергілікті суретшілер және қолөнершілер жүргізеді. Музейге саяхат шарасы музейде бірінші рет өткізіліп жатыр. Жалпы енді бұның мақсаты музейге келушілерді көбірек таныту, музейге келушілерді көбірек тарту және музейді насихаттау. Суретшілерді, қолөнершілерді насихаттау. Қазақстан Республикасы суретшілер одағының мүшесі, халықаралық және республикалық көрмелердің қатысушысы Оралбек Қабөке іс-шараға арнайы қатысты. Ол көрермендер алдында кілем бетін бояулармен бедерлеп, бейнелеп өз өнерін ортаға салды. Енді бұл әлемдік үрдісте бар практика. Барлық осы біздің қазақ елінде де, Қазақстан жерінде де осы барғанша жылдың қатарында суретшілердің қызығушылығы келіп суретшілерге. Жалпы біздің елде де кең көлемді қазір танымалдылыққа ие болып жатыр. Сол үшін де осы музейлік шараға, осы шеберлік класты көрсетуге шешім қабылдап алып келіп отырмын. Айта кетейік, мұндай шара өңірде алғаш рет ұйымдастырылды. Алдағы уақытта дәстүрлі түрде өткізу жоспарда бар, дейді ұйымдастырушылар. Ақмарал Бисембаева, Диарна Орызбеков, Тілеқабыл Хумаров, жаңалық қызметі.